жақсы мен жаман. Диқан атызға бір түп гүл әкеліп отырғызды. Гүл күннен күнге тамыр жайып, гүлдеп өсе берді. Бір күні, сен көп асқақтама, әлі өмірге келгеніне өкінетін боласың деген дауысқа жалт қараса, төменде ұсқынсыз тырбық шөп басын қылтитып тұр екен. Гүлдің көңілі ортайып, жабырқап қалды. Бірте-бірте солып, сарғая бастады. Амалсыз жанындағы өзінен жасы үлкен гүлге басын сүйеді. Жабырқама, сабыр ет деп жұбатты ол. Адамдар оны арамшөп деп атайды. Одан әлі құтыламыз. Жамандардың өмірі қашанда қысқа, жақсы сөз жарым ырыс деген ғой. Үлкен гүлдің айтқаны рас болды. Ертеңіне адам келді де арамшөптің тамырымен бірге жұлып тастады. Гүл қайтадан құлпырып өсті. Көп сырды ұқты. Өмірде жақсылар да, жамандар да бар екен.